Assalamu alaikum. 3. kurs student talabalar. Bugünkü temamız Aral okrugu. Özbekistan tabii geografiyasının rayonlaştıru boyunca okrug bu birden bir okrug Aral okrugu. Jañadan payda bolgan okrugdun birigi bolup esaplanadı. Bugünkü ötetin temamızdın rejesi Aral'dın tabii geografiyalık jaktan üyrenu tarihi. Aral maşkalasının jüzege keluu ham ravajlanuu. Aral boyu tabi geografiyalık şarayatındağı özgerüler ham olardın hazırgı jağdayı. Aral tabi geografiyalık okrugu ham onun özinetan kasetleri. Aral ham Aral boyu tabiatı tarihin ürünü ülken ahmetke iye bolup, onun сәулелендіруді төмендегі дәуірге ажыратуымызға болады. Төмендегі үш дәуірге. Бұл бірінші Арал һәм Арал бойы хақындағы дәслепкі мағлұматлар дәуірі. Бұл әйемгі дәуірлерден 17-ші әшірге шекемгі. Екінші дәуір бұл Арал һәм Арал бойы табиғи географиялық жақтан кең үйренген дәуір болып есепланады 17-ші әсірден 20-ші әсірдің 60-ші жылларына дейін. Үшінші дәуір бұл Арал һәм Арал бойы машқалылары жүзеге келген кейінгі үйрену дәуірі, яғни бұл 20-ші Осы дәуірлер ішінде көплеген Арал теңізінің тарихи географиялық атлары һәм ол хақында ілімпаздардың кітапларында олардың атамалары, мысалы Птоломейдің екінші біздердің әсіріміздегі екінші әсірлерде Окс көлі, Қытай деректерінде Арқа теңіз, Окс батпақлығы, Кардек көлі, Харезм көлі, һәм Көк теңіз деген атлары Арал теңізі хақында айтылған. Енді Арал теңізі хақында хәзіргі уақытта оның өзгеру динамикасын көрсек, 57-ші жылдан басылап хәзіргі уақытқа дейін үлкен өзгерістерге ие болған. Арал һәм Арал бойы табиғи орталығының өзгеруі, дариялардың антропоген тәсірі һәм құрғақшылығы жылдары оның өзгеруі, шәһәрлесу, яғни дария алаптарында үлкен қалалардың пайда болуы, яғни сахраласу, дариялар ағымының кемеюі, климаттың жерлерде надұрыс пайдалану, климаттың өзгеруі, яғни климаттың тәсірі, жазда хауа температурасының көтерілуі һәм қыста пәсеюі, ығалықтың кемеюі, атмосфера хауасының дұзлы шаңлар менен патасылануы, таза ішімлік суы һәм һәр һәм жер асты суларының сапасы, яғни Арал бойы су таңсылығы есабынан бұл жерде таза ішімлік су жер асты суларынан пайдалану. Дарияларда ақаба сулардың тасылануы дарияларға, ауыл қожалығында пестицидлардан көплеп пайдалану, грунт суларының минералласуы, топырақ қатламының өзгеруі, яғни гидроморф топырақлардың ярым гидроморф һәм автоморф топырақларға айлануы, барлық топырақларда дұз топлануы, кебірлердің майдаларының үлкеюі, түрлердің һәр қиылығы, яғни өсімлік һәм хайуанат дүниесі шарайатының өзгеруі,
Aral boyu ekosistema деградациясының тикарғы себеплері төмендегілерден ибарат. Яғни бұл жерде табиғи тәсірі һәм антропоген. Табиғи тәсір бұл климаттың құрғақлығы, алювиал тегістіктерде табиғи тұзлы қатлам запасларының пайда болуы, дефляция құбылысы, топырақ эрозиясы, Арал теңізі құрыған ұлтанынан дұзлы шаң тозаңлардың көтерілуі һәм тағы да басқалар. Антропоген тәсірі агрохимиялық төгілер менен топырақлардың патасылануы, топырақлардың тығызлануы һәм шірінді мұғдарының кемеюі, шаруашылық шыңғындалары, ауыл қожалығына жарамлы жерлердің тұрмыс санат шыңғындылары менен патасылануы һәм тазаланбаған акаба көлдер, дренаж суларының дарияларға тасылануы, тоғайлардың кемеюі болып есепланады. Арал һәм арал бойы машғалларының жүзеге келуі, арал теңізі қаддының пәсеюі емес, ал адам қожалық іскерлігі тикарғы себеплерінен болып есепланады. Бірінші нәубетті суармалы диханшылықтың рауажлануы һәм судан надрус пайдалану менен байланыслы. Бұл экологиялық жағдайдың ақыбеті халыққа, оның жасау шараяты һәм саламатлығына тәсір етеді. Арал бойы халқы денсаулығының жамалласуына себепші сыпатында болып келеді. Арал бойы регионның социалық экологиялық рауажлану дәрежесінің патаслығы һәм жергілікті халықтың тұрмыс шараятының жамалласуы, регион денсаулығы сақлау системасының төмен рауажланғанлығы, атмосфера хауасының Арал теңізі құрыған ұлтанынан ұшқан шаңдұзлар менен патасылануы, су менен тәмінлегелік дәрежесі һәм пайдаланудың талапқа жауап бермегенлігі, адамлардың қожалық іскерлігі нәтижесінде жер үсті һәм жер асты суларының зәһәрлі бірліклері менен патасылануы. Арал бойы географиялық округі Евразия материгінің мұрайында Орта Азия табиғи географиялық өлкесінің туран тегісілігінде табиғи географиялық өзгешеліклері жанынан ғорайлы Қазақстан провинциясында жайласқан. Округ 43 градус 28 минут һәм 46 градус 50 минут арқа кеңілік һәм де 58 градус 12 минут һәм де 61 градус 58 минут шығыс бойлықта жайласқан болып, шығыс һәм Қубла шығыста Қызылқұм менен Қублада Амударья дельтасы, батыста табиғи шекара болған Үстірттің шығыс шеңгі менен арқада үлкен һәм кіші Форсық құмлары, арқа шығыста болса, Арал бойы Қарақұм һәм Сырдария дельтасы менен шекараласады. Ол екі мемлекет аймағында, яғни Өзбекстан һәм Қазақстан аймағында жайласқан. Теңіз орнында ең жас есапланады, һәм құрғақлық жүзеге келді. Оның майданы жылдан жылға үлкейіп бармақта. Қазіргі уақытта Арал теңізі суы басқан жерлер майданы 5 миллион гектарға жақынласты. Не Арал теңізі ұлтанның құрап қалған жерлерін көрсек, не рак үшкілердің һәм айрым жерлерде не Арал табиғи географиялық округі аймағында дұз һәм шаңлардың ұшу кемею мақсетінде фитомелиорация ілажылар іслеп шығу һәм оларды және де рауажландыру. Арал теңізінің құрыған ұлтанында табиғи географиялық зерттеулер алып бару, кеңейту үшін арнаулы экспедициялар шөлкемлестіру. Арал табиғи географиялық округының орайлық Аралқұм һәм Үстірт жағындағы табиғи географиялық районларда арнаулы қорғалатын аймақларды пайда ету. Жайлау шаруашылығында пайдаланудан алдын қорғау ылажыларын іслеп шығу, құрыған теңіз ұлтанына
tirişçilik